Армысыздар ТТК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Қазақстан импортпен келетін дәрі-дәрмекке тәуелділіктен арыла алмай отыр. Қазақстанда 72 мектеп әлі күнге дейін бейне бақылау жүйесімен қамтылмаған. Оралда жоғалған зейнеткер бір аптадан соң аман-есен табылды. Қазақстан импортпен келетін дәрі-дәрмекке тәуелділіктен арыла алмай отыр. Әлемдегі жетекші деген 50 фарм компанияның құрамына кіретін Big Pharma мен келіссөз жүргізіліп жатыр. Бұл жайында үкімет отырысында мәлім болды. Бұл компанияның дәрі шығаратын лабораторияларда мықты. Осылайша Қазақстан әлемдік дәрі өндірушілермен қарым-қатынасты нығайта отырып, отандық өнімді арттыруды көздеуде. Отандық дәрі-дәрмек шығару әлеуетін арттыру көптен бері айтылып келеді. Шенеуніктердің айтуынша, ел ішінде дәрі өндіру көлемі 30%-ды құрайды. Бұл межені алдағы 5 жылда 50%-ға жеткізу үшін 30 ірі жоба іске қосылмақ. Алайда Қазақстан дәрі сатып алуға жыл сайын 600 миллион доллар жұмсайды. Тұтынып жатқан дәрі-дәрмектің 87% импортпен келеді. Әлемнің 63 елінен бізге дәрі сырттан тасымалданады. Осы көрсеткішке қарағанда отандық өнім 30% құрайды деген мәліметтің өзі күмән тудырады. Елімізде қазір 96 кәсіпорын дәрілер мен медициналық бұйымдар шығарады. Оның ішінде 33 компания дәрілік заттар, 41 кәсіпорын медициналық бұйымдар және 22 компания медициналық техника өндіреді. Отандық тауар өндірушілермен 5042 түрлі дәрі мен медициналық бұйым бойынша 88 ұзақ мерзімді шарт жасалды. Бүгінде қазақстандық дәріханалардың сөрелерінде тізіліп тұрған дәрілердің басым бөлігі ресейлік өнім. Орташа алғанда күн сайын ел аймағына 72 тонна дәрі әкелінеді. Сарапшылардың айтуынша, отандық кәсіпорындардың бірде-бірі қазақстандық өнім шығармайды, тек аты ғана, заты басқа елде жасалады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев СК фармация саласындағы монополистердің әрекетін сынаған болатын. Президент Қазақстанның әлі күнге дейін импортпен келетін дәріге тәуелді екенін де айтқанды. Министрлер кабинетін мазалап отырған басты мәселенің бірі осы болды. Дәріханаларда тапшылыққа жол бермеу мақсатында СК фармация бөлшек сауда желісін молықтыру үшін аса қажетті 33 препараты сатып алып жатыр. Дәрі-дәрмектің жеткілікті қоры бар. Барлық өңірде дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету үшін көлемі 13 миллиард теңгеден астам сақтандыру қоры құрылды. Сондай-ақ денсаулық сақтау министрлігінен келесі жылға дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды уақытылы сатып алуды және жеткізуді тапсырамыз. Айта кету керек, Қазақстан аймағында фармацевтикалық зауыттар салуға қызығушылық танытып отырған шетелдік компаниялар бар. Бүгінде мемлекеттік қолдау шараларын пайдалана отырып, Польша мен Түркия елдерінің компаниялары заман талабына сай технологияны енгізуде. Алайда оның басым бөлігі шетелдік инвестиция есебінен бірқатар қазақстандық дәрі-дәрмек шығаратын зауыттарды жаһандандыруда. Осылайша аты қазақстандық болғанмен заты импорттық тауар шығаруда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТТК 42 телеарнасы, Елордадан. Мектептерде бейне бақылау камералары орнатылып, санитарлық, гигиеналық жайлылықпен қамтамасыз ету мәселесін қамту керек. Білім министрі Асхат Аймағамбетов ведомство аппаратының жиынында осылай деді. Республика бойынша 6971 мектеп бейне бақылау жүйесімен қамтамасыз етілсе, 72 мектепте әлі күнге дейін аталған жүйе жоқтың қасы. Білім министрі балалардың қауіпсіздігін қамту үшін дәретхана мәселесі ұсақ сұрақ емес деді. Министрліктің онлайн жиналысында мектептерді бейнебақылау жүйесімен толық қамту дәретхана проблемасын шешуді сөзге тиек еткен еді. Алайда онлайн жиынға қатысушылар арасында дәретхана министрлік деңгейінде шешілетін мәселе емес деген сыни ойлар жазылып жатты. Аймағамбетов бұған ұсақ мәселе деп қарауға болмайтынын баса айтты. Балалардың қауіпсіздігі мәселесінде өткен жылы Тараз қаласының мектебінде орын алған оқиға сабақ болуы тиіс деді. Еске сала кетейік, Тараздағы нөмір 6 мектеп 7-ші сынып оқушысына 38 жастағы ер адам жәбір көрсеткен еді. Ғимарат ішіндегі дәретхана жабық болғандықтан оқушы сырттағы дәретханаға амалсыз шыққан болатын. Осы келеңсіз жағдайдан соң министрлік барлық мектептердің дәретханаларын ретке келтіруді қолға алғанды. 2700 мектепте тиісті жылы дәретханалары болмаса, бүгінгі күні соңғы 10 айда 2456 дәретхана салынып іске қосылды. Қалған 245 мектеп бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр, деді Асхат Аймағамбетов. Ол дәретхананы салып қойып, одан кейін оны жауып қойып, даладағы дәретханаға барып жүретіндей жағдайға біз жол бермеуіміз керек. Ондай мәселелерде де кездесіп тұрады, оны жасыратын жоқ. Біз алдыңғы жылы көрдік оны. Сондықтан үлкен жұмыс жүргізілді. Жаңа өңірлер бойынша әлде де осы жылдың соңына дейін жүргізетін жұмыс
көрсетілді. Балаларды қорғау мақсатында білім беру ұйымдарына бейнебақылау орнату да қауіпсіздік үшін маңызды болып отыр. Балабақша, мектеп, колледжде бейнебақылау орнату қолға алынды. Бейнебақылауда да қауіпсіздік үшін өте маңызды. Балабақша болсын, мектеп болсын, колледж болсын 75% болса, қазір 99%-ға жетті. Бірақ саны емес, сапасы керек бізге. Сондықтан ішкі істер министрлігі мен білім және ғылым министрлігінің бұйрықтары бар. Осы құжатқа байланысты нақты талаптар қойылған. Осы талаптарға сай болу керек. Бейне бақылау жүйелі. Сондықтан осы мәселені біз келесі екі айдан кейін желтоқсан айында қарайтын боламыз. Министр осы жұмыс бойынша желтоқсанға дейін анықталған кемшіліктерді жоюды тапсырды. Жалпы республика бойынша 6971 мектеп бейнебақылау жүйесімен қамтамасыз етілсе, 72 мектепте әлі күнге дейін аталған жүйе жоқтың қасы. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысында қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында бүгін 36 жастағы Виталий Валитовке қатысты үкім шықты. Валитов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші бөлігіне сәйкес айыпты деп танылып, 11 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылды. Сот үкімімен Валитовқа жазасын қауіпсіздігі барынша жоғары қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде өтеуі белгіленді. Бала кездегі досын пышақтап өлтіріп, денесін шұңқырға көміп жасырған оралдық Виталий Валитов 11 жылға сотталды. Қылмыскер сотта өз кінәсін мойындап, марқұмның туыстарынан кешірім де сұрады. Сот материалдарынан мәлім болғандай, 36 жастағы Валитов бала кездегі досымен бір үйдің ауласында арақ ішкен. Кейін екеуі сөзге келіп қалады, ашуға мінген Валитов бөтелкелесін ұрып құлатып, мойнына екі рет пышақ тығады. Кейін өліктен құтылудың қамына кіріседі. Бір қызы бар. Бала-шағасы бар. Бұл кісінің бір ұлы бар, 11 жасар. Екеуін бала кезден достар, біріншіден, екіншіден көрші бір-бірімен, бір үйлер тиіп тұр. Пышақ тілдеп жаңды өлтірген не себеп бар? Неге ізін жасаған? Мойындаған мойында уақытылы айтпаған екен, қорыққан ба, деп басқалай? Өзін жауабын арғанда мен қорықтым, сосын ұмытқым келіп, арғай сол тағы 5 күн бойы арақ ішкен, бірақ айтпаған. Оның үстіне ертесіне сол мәйітті көміп тастағаннан кейін, енді төбесінде енді сарай тұрған жоқ па? Кішкентай сарай, сол сарайдың өзін бұзып сол погребке тастаған. Шифер жаңағы, кілем, кірпіштер, соның бәрін тегістеп көміп тастаған. Сол уақытта жәбірленушінің анасы терезеден қарап тұрып, менің балам осы ана шұңқырдың ішінде, әйтпесе ол неге көміп отыр, соның ішінде өліп отыр деп өзі айтқан негізінде шешесі. Сотта Валитовтың кінәсі толық дәлелденді. Судья болған жағдайды толық баяндап, анан жарылған қылмыскердің кішкентай қызы бар екенін ескеріпті. Дегенмен айыпты да өз жазасын қауіпсіздігі барынша жоғары қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде өтейді. Ал марқұмның туыстары кінәліге кешірім бергенін айтады. Я решила, что он рассмотрен. Екеуі де бала күннен бірге өскен жігіттер ғой, бірақ қылмысты бізден жасырғанын білгенде қатты ашуландық. Қазір өзіміз аяп кешірім таныттық, өйткені артында кішкентай баласы қалды. Сондықтан қандай жаза берсе де өзі білсін деп ақырғы сөзді соттың өзіне қалдырдық. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Карабаев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Бүгін Орал қаласында арасына бір минут салып, екі жол көлік оқиғасы тіркелді. Таңғы уақыт 7:33-те Абай даңғылы бойындағы Диана аялдамасы тұсындағы жолдан өту жолағында номері 1-ші қоғамдық көлігі әйел адамды қағып кетсе, сағат 7:34-те Жәңгірхан көшесі бойындағы медколледж аялдамасының тұсынан жекеменшік «Газель» жүк көлігі де әйел адамды жарақаттады. Салдарынан қос жәбірленушілер түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті ресми өкілі Болатбек Белгібектің таратқан ақпаратына сүйенсек, облыс орталығында 9 айда жол көлік оқиғасы 0,8%-ға азайса, салдарынан өліммен аяқталатын қайғылы оқиғалар 50%-ға, ал жарақат алушылар саны 11,3%-ға азайған. Орал қаласының полиция басқармасының полиция қызметкерлері жұмыс жүргізіп жатыр. Жол көлік оқиғасының мән-жайларын анықтауда. Олардың нәтижелері бойынша қолданыстағы заңнамаларға сәйкес заңды бағалары берілетін болады. Сонымен қатар полиция департаменті азаматтар мен жүргізушілерді жол жүру ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Бұл біздің әрқайсымыздың өміріміз бен денсаулығымыздың кепілі болмақ.
Батыс Қазақстан облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің бастамасымен адал көмек жобасы іске асуда. Жобаның мақсаты тұрғындарға заңды көмек көрсету. Қазіргі таңда аталмыш жоба онлайн режимде өтеді. Адал көмек жайлы толығырақ келесі сюжетте. Азаматтардың заң турасында туындаған сұрақтарына сала мамандарының тегін жауап беру үшін облыс орталығында адал көмек жобасы іске асуда. Сала мамандары онлайн режимде тұрғындардан келіп түскен сауалдарға жауап береді. Мамандар күні бүгінге дейін 150-ден астам әлеуметтік желіде тікелей эфир ұйымдастырыпты. Қазіргі уақытта елімізде енгізілген карантиндік шектеулерге байланысты бұл жоба онлайн түрде жүзеге асырылуда. Жалпы 2020 жылдың 9 айында 186 онлайн тегін құқықтық көмек көрсетіліп, 100-ден астам тұлға еріктілер ретінде қатысты. Бұл жерде азаматтардың әртүрлі форматтағы сұрақтарына, өтініштеріне жауап беріліп отырды. Жалпы бұл жоба тек қана облыс орталығында емес, сонымен қатар аудандарда да жүзеге асырылды. Заңгерлер азаматтарды көбінесе жер қатынастары, тұрғын үйге қатысты сұрақтар толғандыратын айтады. Департаментім агенция Республика Қазақстан по противодействию коррупции. Адал көмек жобасы аясында тұрғындар тарапынан түрлі сұрақтар туындайды. Сауалдардың көбі жер қатынастары, архитектура, тұрғын үйге қатысты. Адал көмек жобасы аясында заңгерлердің көмегіне жүгінгіңіз келсе, антикордың әлеуметтік желілеріне өтініш қалдыра аласыз. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы. Оралда жоғалған зейнеткер табылды. 71 жасар Иван Касаткин 13 қазан күні үйден шығып, содан оралмаған болатын. Туысқандарының айтуынша, жоғалған күні оны әлдекімдер көріпті. Кейін Подстепный ауылына бағыт алған көрінеді. Содан осы кезге дейін хабар болмаған. Міне енді қария табылды. Қазіргі таңда дейін қай жерде болғаны белгісіз. Ол жедел жәрдем көмегімен облыстық ауруханаға жеткізілген. Үсік шалған дейді туысқандары. 16 қазандағы бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес карантин талаптары күшейтілген болатын. Сол себепті енді халыққа қызмет көрсету орталықтарына бару үшін онлайн брон жасау қажет. Және орталықтың жұмыс уақыты да өзгерді. Мамандар азаматтарға таңғы 8-ден кешкі 6-ға дейін қызмет көрсетеді. Және жұқпалы COVID-19 індетінен қорғану үшін сақ бол атты бағдарламада іске қосылды. Аталмыш бағдарламаны телефонға жүктеп алып, анонимді түрде кімнің вирусты жұқтырғанын, қай жерде қауіпті екенін білуге болады. Сақ бол қосымшасын қолдануға біріншіден смартфонды жүктеп, одан кейін цифрланған деректер берілген Bluetooth функциясын қосу керек. Қосымша iOS және Android-та қолжетімді. Қосымшаның жұмысы сол бағдарлама орнатылған басқа құрылғылармен байланыста болған адамдардың жасырын түрде іздеуге бағытталған. Оны пайдалану үшін тіркеу қажет емес. Бағдарлама және деректерді немесе орналасқан жер туралы деректерді жинамайды және жібермейді. Коммуналдық кәсіпорындары қысқа қаншалықты дайын? Батыс Қазақстан облысы әкімі Ғали Есқалиев Жайық таза қала кәсіпорнының жұмысын аяқтай барып тексерді. Коммуналдықтар маусымдық жұмыстарды абыроймен еңсере ала ма? Техникалары мен жұмыс күші жеткілікті ме? Сюжеттен білейік. Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қазір екі ауысымда жұмыс жасап жатыр. Батыс Қазақстан облысы әкіміне кәсіпорын өкілдері 141 бірлік техника мен 700-дей жұмысшы қысты қарсы алуға әзір тұрғанын мәлімдеді. Қала тазалығын қамтамасыз ету үшін тағы 150-дей жұмыс күшін тарту жоспары бар екен. 2014-2020-да 38 бірлік новодан техника алынды. Енді жұмысшылар екі ауысымда жұмыс істейді, күндізгі, түнгі. Енді жұмысшылар бәрі өздері деген қысқа және жазғы киіммен бәрі қамтылған. Қала бойынша 591 километр жол бар. Соның бәрін осы мекемен адамдары, техника бәрін тазалығын қарайды бәрін. Директордың сөзіне сенсек, қысы жазы жүретін техникаларда ақау жоқ. Маусымға сақадай сай, тек ғаламтор әлсіздеу. Егер осы мәселені шешсе, әр қала тұрғыны кәсіпорын жұмысшылары мен техникасы қай ауданда қандай жұмыс жасап отырғанын бақылай алады. Аймақ басшысы цифрландыру мәселесін кенже қалдырмай, ғаламтордың жеделдігін шешуді тапсырды. Программа в выполнении работ насчет качества и ведения контроля хорошая, она работает, да. ДЭПСКИ сейчас акты выставляет, сверяется с службой 109, те, кто подтверждает акты, соответственно, выставляется в ЖКХ. На последний, который не подтверждается, уже ДЭП могут доказательную базу преподнести заказчику. Да, вот, да. Для чего мы цифровизацию делаем? Солшинг шине. Жюспайс не на курситуацию, он только. Жюспайс курситуатор, но те, которые 109 отклоняют, имеют право
Восстанавливать. Жайықта зағалаға аяқтай барған Ғали Нәжмединұлы коммуналдықтар жұмысына разы болып, аз кем ұсыныстары мен тілектерін айтты. Және бұл ақмамықты күреуге кәсіпорын толықтай дайын болып, кемшіліктердің орны толарына сенім білдірді. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Рустам Джумашев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 410 мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ол туралы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы, әдеп жөніндегі кеңес төрағасы Ғалым Тұрсынбаевтың қатысуымен өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте мәлім болды. Ғалым Сұлтанұлының айтуынша, осы кезге дейін Батыс Қазақстан облысындағы әдеп жөніндегі кеңестің 9 отырысы өтіп, онда 32 мәселе қаралған. Соның 21-і профилактикалық бағыттаған мәселелер болса, 11-і тәртіптік істер. Батыс Қазақстан облысында мемлекеттік қызметшілердің штаттағы саны 4234-ті құрайды. 2020 жылы 1 қазандағы жағдай бойынша 304 лауазым бойынша орындар бос. Мемлекеттік қызметтен кеткен адамдардың 73.1% жалақының төмендігін көрсетіпті. Ал өзге қызметшілерді оқытуды Zoom платформасы арқылы онлайн режимде жүзеге асыруда. Жыл басынан бері 69 мемлекеттік қызметші кәсіби білім алу мақсатында тағылымдамадан өткен. Сертификаттар бір жылға жарамды және мына төтенше жағдай жарияланды. Оны байланысты осы биылғы жыл өздеріңіз білесіздер 56 күн бойы бізде төтенше жағдай жарияланды. Сол мерзімге тестілеудің нәтижесі ұзартылды. Ал қайта тест тапсыруға 15 күннен кейін мүмкіндік алды азаматтар, яғни тест тапсырмаған күнде 15 күннен кейін бірдерінің қатысуына болады. Мемлекеттік қызмет саласында тексеріс кезінде 316 бұзушылық анықталыпты. Ал заңнаманы бұзған үшін 8 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 2020 жылдың 9 айында облыстың мемлекеттік органдарында барлығы 410 мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 221 жергілікті атқару органдары қызметшілері болса, 189-ы аумақтық мемлекеттік органдарының қызметкерлері екен. Тәртіптік комиссиялар мен басқа да уәкілетті органдардың ұсыныстары бойынша соның ішінде 61 тәртіптік жаза қолданылған. Ал мемлекеттік органдардың жалпы тәртіптік комиссияларында 107 материал қаралды. Тәртіптік жауапкершілікке тартылған азаматтардың ішінен мерзімден бұрын 146 тәртіптік жаза мерзімден бұрын алынған, ол 35.6% құрап отыр. Дегенмен осы жерде біз сараптама жасап, бір қатар тәртіптік жазаларды мерзімден бұрын алу кезінде өрескел заңбұзушылықтарға жол берілгендігін анықтап отырмыз. Бүгінде мемлекет көрсететін қызметтердің 75% электрондық формада берілуде. Бұл көрсеткіш өткен жылға қарағанда 6.14% өсіп отыр. Нақты айтатын болсақ, жергілікті атқарушы органдармен 170 қызмет түрі бойынша 1.408.329 мемлекеттік қызметтер көрсетіліпті. Мейірман Нұрманұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Қаруыңызға мұқият болыңыз. Орал қаласында заңды түрде қару иелерін тексеру мақсатында арнайы профилактикалық іс-шара басталды. 19 мен 23 қазан аралығында қару атты жедел шара аясында барлық қару иелері жергілікті тұрғын үйі бойынша тексерілетін болады. Жалпы Орал қаласында 4937 қару иесі бар. Барлығы қаруын заң талаптары бойынша сақтауы тиісті. Егер де тексеріс барысында кемшіліктер анықталатын болса, айыппұл салынады. Жедел іс-шараның бірінші күні ақ осындай 10 заңбұзушылық анықталды. 484-ші бап, әкімшілік кодексінің және 486-ші бап. 484-ті сақтау мақсатын ережесін бұзу, 486 және қару иелері уақытында мерзімін ұзартпаған және себепсіз мекенжайына көшіп бізде ақпарат бермеген үшін. Кемшіліктер олар дабыл қоңырауы уақытында қарап батареялары дейді, батарея отықпады дейді басынан соларды қарап уақытымен тексеріп дайындап қойса, сосын сақтау ережелерін өздері қару иелері біледі, сол мақсатты дайындалып бәрін қарап сөйтіп отырса болады. Әлем балалар көзімен. Бұл Қазақстанның түкпір-түкпірінде мүмкіндігі шектеулі балалардың туындылары қойылған көрменің атауы. Көрмеде аялаған алақан қайырымдылық қоры тегін өткен үйірмелері арқылы бейнелеу өнеріне баулыған жеткіншектердің шығармашылығы қойылған. Ондағы мақсат ерекше қамқорлықты қажет ететін мүмкіндігі шектеулі балалардың өнерін көпшілікке паш ету, дейді қордың жетекшісі Рада Хайрушева.
Аялаган алакан коры көптеген кайрымдылык шараларына мурундук болуп келеди. Кор жетекчиси Рада Хайрушованын айтуунча, муктаж жандарга көмөк колун созуу тууралуу ой осыдан 8 жыл мурун өз президенттерин дүйнөгө акелеп, ана атанган сәтте пайда болгон. Ол кезде президентхана кабыргасында шырылдап анасын издеген тастанды балаларды өз көзү менен көрүп, жүрөгү шыдамайды. Өмүргө келип үлгөрмөй жатып тагдыр тоокметин таткан сабилерге камкорлук көрсөтүүдөн басталган ишин тұрақты түрде жалғастыруу үчүн аялаган алакан деп аталатын кайрымдылык корун курат. Бул жерде өз исинде эрикти түрде жаксылык жасауга куштар жандардын басын косуп мейрбандыкка зарыу адамдары менен жан жылуун бөлүшүп келет. Бүгүндө кор жетимдер менен жесирлерге аз камтылган отбасылар менен мүмкүндүгү шектеүлүү жандарга жанашырлык таанытып, колдан келген көмөгүн көрсөтүүдө. Алем балалар көзү менен деп аталатын бул көрмөдө сөйлөө, эстөө кабилети бузулган жана эрекче камкорлукту кажет эткен мектеп-интернаттын тарбиеленүүчүлөрүнүн туундулары коюлган. Биздин алдагы жоспарыбыздын бири көрмөнү халкаралык деңгээлде өткөрүү, дал осындай көрмөнү чет мамлекеттерде уюмдаштыруу. Бул сүрөттөр аркылуу балалар алемге деген махабаттары менен өмүр сүрүүгө деген кулшунуштарын паш эткендей, тегин үйүрмөлөр аркылуу бейнелүү өнөрүнүн кырсырын меңгерген кылкалам шеберлери туундуларынын көрмөлөрү бир мезетте Казакстандын түкпүр-түкпүрүндө өтүп жатыр. Мне очень нравится ходить на леса. Маган сурет салган ұнайды. Табиғат пен жануарларды бейнелегенде жаным сүйеді. Болашақта үлкен суретші болып, балаларды осы өнерге баулығым келеді. Бұл еріктілер жылы қайырымдылық жасау ісін жандарына серік еткен қор өкілдері балаларды түрлі өнерге тегін баулып, әлем тілдерін меңгертуде. Қор жетекшісі Рада Хайрушова болашақта балалардың туындыларын әлемдік деңгейге шығарып, шетелдерде көрме ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Әр саланың өкілі осы қорда бірлесе жұмыс жасайды. Бірі мұғалім, бірі дәрігер, енді бірі шенеунік болса, бірі суретші. Олар мұқтаж жандарға жәрдемдесіп, еш ақысыз балаларға білгенін үйретеді. Бүлдіршіндердің қуанышын, жетістігін көруден асқан бақыт жоқ дейді еріктілер. Уже несколько лет мы занимаемся детьми. Бірнеше жылдан бері біздер ерекше қамқорлықты қажет ететін балалармен жұмыс жасап келеміз. Олардың талантын ашып дамытқымыз, көмектескіміз келеді. Балалардың өз сиқырлы әлемдері бар. Сабаққа олар ерекше құлшыныспен қатысады. Аялаған алақан қоры көп балалы аналар мен жетімдер үйінің түлектерінде назардан тыс қалдырмайды. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара отырып, бірлігі жарасқан мейірбан жандар біздің мақсатымыз теңізге құйылған бір тамшыдай болса да, атқарған ісімізбен қоғамға пайдамызды тигізу дейді. Эльмира Рахмешова, Рустам Джумашев, ТДК 42, телеарнасы. Сапалы техниканың ордасы ретінде танылған мечта дүкендер желісінде кезекті науқан ұйымдастырылды. Аталмыш науқан 19 қазаннан бастап 1 қараша аралығында өтеді. Науқан барысында дүкеннен сатып алған әрбір тауардың құнын қосымша пайызсыз, артық пұлсыз өтеуге болады. Күн райы суыған шақта түрлі дүкеннің табалдырығын тоздырып, қажетті техниканы іздеудің өзі мұң. Қазіргідей вирус таралып жатқан шақта тіпті қауіпті. Осы жағдайды ескере отырып, көптің көңілінен шыққан мечта дүкендер желісі арнайы науқанды іске қосты. Науқан 19 қазаннан бастап 1 қараша аралығында өтеді. Науқан кезінде дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, жылыту пештері мен ас үйге қажетті техника, ұялы телефон және компьютерлерді сатып алуға болады. Уважаемые жители и гости города. Рассрочка. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары 19 қазаннан бастап 1 қараша аралығында техниканы сатып ала отырып, оның құнын 12 айға бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Мәселен, жаңа телефонды сатып алсаңыздар, ай сайын 10 000 теңге төлейсіз және өзге банктер арқылы тауар құнын 2 жылға дейін бөліп төлеуге болады. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайында асыға күтеді. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Ауа райы демеушісі Шолхов кілемдер дүкені. Шолхов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7Г. Телефон нөмірі 8705-992-0207.
Ауа райы демеушісі Шолхов Кілемдер дүкені. Шолхов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705 992 0207.